Көптеген ғасырлардың бойында адам хош-иістің құпиясын тануға, оны иістеніш өсімдіктерден алуға және өзіне қызметке қойға ұмтылды. Армысыздар, эфирде бүгінгі ғылым. Бүгінгі тақырып отандық ғалымның әлемге даланың хош-иісі деп танылған эфир майлары туралы ғылыми жобасына арналмақ. Ендеше студия меймандарын таныстыруға рұқсат етіңіздер. Ерлан Мельсулы Сулеймен, химия ғылымдарының кандидаты, PhD. Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің профессоры. Ғылыми зерттеулері Қазақстан өсімдіктерінің құрамын зерттеу, бөліп алған және синтезделген туындылардың құрылымын идентификациялау, синтетикалық химия, мұнай химиясы салаларын қамтиды. Фитохимия институтының үздік жас ғалымы, жас талантты ғалым, Жапонияда өткен халықаралық Мацумая қоры жарыстарының сондай-ақ тамыды мемлекеттері қатысқан және де Еуропада өткен Erasmus Mundus қорының ғылыми жарыстарында лауреат атанған. Ерлан Мельсулы Өзбекстанда жарияланатын химия природных соединений журналының соредакторы болып табылады. Ғалым қазіргі таңда елімізде ашылған Тұңғыш қолданбалы химия институтының директоры қызметін атқаруда. Ибатаев Жархан Абыкенұлы, Сарсен Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан мемлекеттік университетінің түлегі, химия ғылымдарының кандидаты. Органикалық химия саласы бойынша зерттеулер жүргізеді. Қазіргі таңда Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетіне қарасты, еліміздегі тұңғыш қолданбалы химия институтында жетекші ғылыми қызметкер болып табылады. Ғалымның жетекшілігімен отандық химияның болашағы, студенттер мен магистранттар республикалық және халықаралық деңгейде көптеген жетістіктерге жетуде. Студияға қош келдіңіздер. Ерлан Мырза, біздің көрермендеріміз сіздің хош-иісті эфир майлары туралы, жобаңыз туралы көбірек білгісі келіп отыр. Дегенмен, әңгімені өзіңіз басқаратын еліміздегі Тұңғыш қолданбалы химия институты туралы бастаған дұрыс деп есептейміз. Осы институттың ғылыми бағыттары туралы не айтар едіңіз? Қолымалы химия институт 2001 жылды, үш жыл бұрын ашып қойдық. Ол Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінде негізінде орналасқан. Жалпы тақырыбы табиғи қосылыстар химиясы. Табиғи қосылыстар химиясымен айналасқан 15 жыл болды. Ол менің ұстазым Серғазы Адекенов, академик, Қарынды қаласы. Фитохимия институтында жұмыс істедім. Содан кейін Евразия ұлттық университетінде PhD докторантура бітірдім. Сол докторантура барысында бірнеше халықаралық грант бойынша сапарда Жапонияда, Бельгияда, Испанияда, Түркияда тәжірибе алындым. PhD докторантура бітірген кейін пайда болған идеяны енгізу керек қой, бір өнімдер шығару үшін Қазақстанда. Сол үшін қолданбалы химия институт ашу керек деп сондай идея түсті. Бізде қолданбалы химия институтымызда бірнеше докторлар, PhD докторлар, химия ғылымдарының кандидаттар, магистранттар, студенттер. Зертхана оқушылар сарайында орналасқан болғандықтан біз оқушыларды, Астана қаласының оқушыларды ғылыми жобаларға енгізіп жатырмыз. Мектеп оқушылары. Мектеп оқушылары. Жаңа өзіңіз атап өттіңіз, сіздердің институттарыңыздың қасында зертхана жұмыс істейді. Зертханада сіздер жаңа өнімдерді шығарумен айналысасыздар. Солардың бірі біздің бүгінгі тақырыбымыздың негізгі арқауы болып отырған бұл дала хош-иісі. Осы бағытта дәл осындай жобаны басшылыққа алып, жаңа өнім шығаруға қандай мәселелер түрткі болды? Не себепті дала хош-иісі деп атадыңыздар? Институт фитохимия жұмыс істеген кезде Қырымда сапарда болдым. Сонда олар лаванда, исоп, жалбыз деген өсімдіктер өсіріп, ароматы Крыма деген маркасымен шығарып жатыр. Қолданбалы химия институты ашып қойған кейін сонда идея келді. Қазақстанда
6 мың өсімдіктер өсіп жатыр. Көптеген, олардың ішінде көптеген эфирмай бар өсімдіктер. Сондықтан, бірақ оларды ешкім қолданбайды. Иә, қолданатын өрісі өте кем, өте зор. Мысалы, тұрмыстық химия, ол синтетикалық химия, парфюмерия, косметика. Бізде мүлдем қолданбайды оларды. Біз сол сіздердің өнімдеріңіздің негізгі тұтынушыларымыз, қаншалықты әдемі хош иістер, әрине бүгінгі күні ол сұранысқа ие болатын өнім. Осы ретте біз Жарқын Мырзаға сұрақ қойғым келіп отыр. Отандық химия ғылымының бүгінгі халқаралық аренада дейміз, халқаралық деңгейде қаншалықты сұранысы жоғары, қандай бағытта, қандай зерттеулер бүгінгі ғылым нәтижесінде, ғылымның өндірісі нәтижесінде халықаралық деңгейде танымал болып отыр, қызығушылық тудырып отыр. Біздің Қазақстанның орналасқан территориясы көп нәрсені анықтайды. Жаңағы айтып өткендей, шөптер көптеген түрлері тек қана бізде ғана өседі. Эндемикалық шөп дейді, мысалы, тек қана Маңғыстау облысында, тек қана орталық Қазақстанда, Қазақстанның өзінде де белгілі аймақтарында ғана өседі. Ол шөптерді, мысалы, басқа халық жасағысы келгенмен де орындай алмайды. Өйткені оларда ол біздегідей дала жағдайында өспейді. Қолдан өсіргенмен ол даладағыдай болып өспейді. Сондықтан бізде көп артықшылығымыз бар. Жаңағы фирмаларын тек қана біз жасай аламыз. Ал синтетикалық жолмен ол шөпті қосылыстарды алу мүмкін емес. Демек, бізде өсетін әр гүлдің өзінің керемет хош иісі бар. Сол өнімдерден, гүлдерден алатын өнімдердің де қайталанбас өзінің иісі бар. Сол халықаралық деңгейде де сіздер экспортқа, импортқа шығара аласыздар, е? Эфир майларын. Мысалы, жусан шөбінен алынған иісті адамдар естіген кезде бұрынғы балалық кезінде далада жүрген сәттерін есіне түсіреді. Шіркін-ай, мынау не деген иіс деп таңғалып отырады. Бізге келіп иіскеп, сондай ойға қалады, мысалы. Сіздердің басқа иіспен оны шатастырмайды. Иә, жусанның иісі бөлек деп жатады, әсіресе далада өскен біздің қазақ ағайын, иә. Ал сіздердің жобаларыңыздың тақырыбы сол дала хош иісі деп аталыпты. Қандай ерекшелігіне қатысты, осы бір далада өсетін өсімдіктерге ғана қатысты ма, жоқ, тағы бір өзінің өзгешелігі болғандықтан әдемі керемет ат берген сіздер? Патриоттық сезімдер ояну үшін мақсатым сол болды, сол үшін сондай ат қойдық. Негізі Жарқын Абекенович айтқандай, сондай ерекше қазақ даласының жұпарын ерекше иесі сол елге танымал болсын. Жусан болып салып деп ойлаймыз. Білім беру министрлігінің гранты бойынша жобаны жасап жатырмыз. Эфир майлары негізінде, Қазақстанда өсетін өсімдіктердің негізінде бірнеше өнімдер жасап қойдық. Далада өсетін лаванда өсімдігін интродукция жасау. Мысалы, ол Европада, батыс Европада ол өте популярлы. Мысалы, туризм өте сондай кездеседі. Содан кейін ол негізінде әсіресе әйелдерге ол өте пайдалы. Біздің келесі сұрағымызда осы бағытта болған, өйткені тек қана хош иісті емес, әртүрлі аурулардың түрлеріне, әртүрлі ауыр дерттерге дауа болатындай, соны емдейтін қасиеті бар. Соның бірі сіз айтқандай лаванда, иә? Иә. Оның пайдасы комплексті. Мысалы, бүкіл жағынан туризм бірінші, екінші, мысалы, бал өндірісі, содан кейін сувенирлер. Негізі жобаларыңыз өте қызық, және әлемдік деңгейде өзінің тәжірибесі бар, өзінің мектептері бар бағыттардың бірі деп ойлаймын. Сондықтан бүгінгі күні сіздердің жобаларыңызда серіктес ретінде бірлесіп жұмыс істеуге, жобаның мысалы белгілі бір деңгейлерде танымал болуына әсер ететін қандай мекемелермен, қандай шетелдік мекемелермен жұмыс істеп жатырсыздар? Шетелде бірнеше сапарда болдым. Мысалы, Жапонияда біз Қазақстанда өсетін өсімдіктерін CO2 сұйықтық экстракция жасағанбыз. Сол профессор Матунобу Гота, бізде өте берік ғылыми байланыстар бар. Содан кейін қазір біздің лабораториямызда бірнеше магистранттар және бакалавр дипломдық жұмыс жасап жатыр. Солар мысалы бөлініп алынған экстрактар, таза заттар шетелдерде
зерттеп жатырмыз. Мысалы, кристалдық құрылысы біз Бельгияда зерттеп жатырмыз. Ол профессор Ван Хекке, Ген қаласы. Соң кейін бұлтырмен Миссип университетінде, осы қаласында болашақ бағдарлама бойынша қысқа сапарда болды. Сол Миссип университетімен бізде келесім шарт бойынша биология белсенділігі зерттеп жатырмыз. Өте қызық бағыттар. Жарқын мырза, бүгінгі магистранттармен, тіпті мектеп оқушыларымен сіздер жұмысты бастап жатыр екенсіздер. Мектеп оқушылары бүгінгі күні мектепте оқып жүріп, қандай жаңа тың мәселелерді сіздермен зерттеуге ат салысады, немесе қандай бастамалардың алдында тұр? Өйткені бізде сатылы үздіксіз білім беру жүйесі керек деп жатырмыз. Сонда сіздер мектеп, жоғарғы оқу орны, жоғарғы оқу орнынан кейінгі магистратура, докторантура бағыттарын қамтып отыр екенсіздер. Осы бағытта біраз әңгімеңізді ортаға салсаңыз. Оқушылар жан-жақты қызығушылықпен келеді. Біз өзіміз жоба басын тақырыбын таңдап береміз. Кей жағдайда олар өздері бір ұсыныстарымен келеді. Осындай бағыт жасасақ деп жан-жақты толықтырып отырады. Бір-бірін жетелеп жүрген не ғой, жаңа сіз айтқандай үзіліссіз оқу. Оқушылар, одан кейін студенттер, олар магистранттар, докторанттар бүкіл тақырыптарға қатысады. Жаңағы мысалы сабын жасау жобасын 9-10 сыныптың оқушылары жасап шығарды, орындады. Біз басшылық еттік, олар орындап конференцияда, жарыстарда сонымен орын алып жатыр. Олардың мысалы ұсыныстары сол бұрынғы сабындар мысалы сиырдың не басқа малдың майларынан жасалатын болса, олардың ұсынысы қойдың құйрық майын қосып жасау сабынды. Құйрық майын қосып жасаған кезде ол сабынның аллергиялық қасиеттері төмен болуы тиіс. Мысалы бізде қазақтарда кішкентай балаларды майлайды ғой. Сонда мына сабынымыз енді зерттеледі алда. Болжам бойынша ол балаларға арналған сабын болып шығуы тиіс. Осындай жобалар. Біз енді балаларды жаңа өзіңіз атап өткендей құйрық майымен майлап суық тиіп қалған кездері негізгі қолданатын әдістеріміздің бірі. Бірақ бүгінгі күні балалар кейде оның иісін онша жақтырмай жатады. Демек сіздер жасап шығаратын сабын немесе бір дәрі-дәрмектің түрлері олар сол хош иіспен бірге араласқан жағдайда оның мүлдем емдік қасиеті жоғары болады. Бірақ бала одан иісінен қашпайтындай болады деп ойлаймын, иә? Қазақстан даласының хош иісін көп ұзамай дүкен сөрелерінде көруге мүмкіндік болады. Отандық ғалымдарымыздың зерттеулерінің арқасында адам ағзасына пайдалы әрі хош иісті эфир майлары алынуда. Қазақстанда 6000-нан астам өсімдік түрі кездеседі екен. Оның арасында ғылыми зерттелмеген түрлері де жеткілікті. Осындай зерттеулерді жасау үшін Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетіне қарасты қолданбалы химия институтында ғалымға барлық жағдай жасалған. Ғылыми орталықта басқа да бағыттарда ізденістер жасалуда. Айталық, Евразия ұлттық университетінің болашақ химиктері осы жерде біліктіліктерін көтеріп, нағыз ғылымға қажетті ғылыми жұмыспен айналысады. Евразия ұлттық университетінің қолданбалы химия институтында жұмыс жасап жүрмін. Әлі осы дипломды жалғастыру үшін әлі 2 жыл уақытым бар. Осы Ерлан Мысовичқа көп рахметімді айтқым келеді. Бұнда лаборатория жақсы жабдықталған барлығы. Жалпы мен жұмысыма келетін болсам, ол қиыр шығыстан әкелген синурс дельтоидис шөбін жапырағын зерттеудеміз. Кезде мен жұқа қабатты хроматография жасаудамын мынандай қағазда. Оны алдымен істеу үшін басында спиртпен айдап, әртүрлі операциялар жасайды. Одан кейін колонкаға отырғызамыз оны силика гель арқылы. Одан кейін оны айдау процестері, яғни мынандай роторда біз айдап, 5 фракция алып, оны осындай сосын жұқа қабатты хроматография арқылы жасаймыз. Осы нәтижелерін бірін айтып кететін болсақ, алдында біз ағзат алдық осы шөптен, оны әлі қандай екенін білмейміз, оны Бельгияға жібердік. Енді соның нәтижесін күтудеміз. Альбина есімді мына бір жас ғалым Франция еліндегі химия ғылымына негізделген оқу орнында білім алуда. Алайда тәжірибелік практикасын өзінің туған елінде өткізуге бел буыпты. Лицей Рене Жизе Валян, Ла Рошель қаласындағы Қазақстан даласының хош иісіндері туралы проекті маған өте қызық деп Астанаға келіп, осы институтта стажермін.
бұл шәкірттеріңіз қазір ғылым жолын жаңадан бастап жатыр, бірақ алдағы мақсаттар үлкен деп ойлаймын. Бізде теледидардың бір бағдарламасында шындығында бүгінгі күні Кембриджден өзінің рұқсатын алған және келісімін алған жобаларыңыз бар деп естідік. Сіздер жасаған қоспа бұл әлемде жаңадан танылып келе жатқан, бұрын соңды өзінің онда ерекшелігі аталмаған өнім деп айтылып жатыр. Демек, бұл сіздердің бакалавр деңгейіндегі магистранттарыңыздың қазіргі жоғары дайындығын көрсетеді. Ал сіздердің магистратура PhD бағытында жасалған жұмыстарыңыз, олар біздің естуімізше қазіргі күні импакт фактор деген басқа ғылым саларына қарағанда осы химия саласы бойынша, физика саласы бойынша әлде қайда тереңірек зерттеулерді қажет етсе де мүмкіндіктер көбірек, мысалы гуманитарлық ғылымдарға қарағанда. Сіздер қандай орталықтармен қазір жұмыстарыңызды, осы импакт фактор бағытында жаңа мақаларыңызды жариялау үшін жұмыс істеп жатырсыздар? Қандай бірлескен жобаларыңыз бар, мүмкін шетелдік жобаларыңыз бар шығар? Бізде байланыстар бар. Жапонияда ғалымдар, Ресейдегі ғалымдар, және атап өткендей Түркия, Германия, және Бразилияда ғалымдармен байланыстарымыз бар. Бізге мысалы, нақты мысал айтатын болсақ, Ресейдің қиыр шығыс Владивосток өлкесінің зерттелмеген шөптерін біз өзіміздің мүмкіндігімізше база бойынша қарап, қайсы зерттелмеген, олармен келісіп, олар сол жерден шөптің жинауын, кептірілуін, яғни биологиялық жағын дайындалуын жүргізіп бізге жібереді. Біз мына жерде химиялық жағына заттарды алып, кейін жаңа Бельгияға, Америкаға биологиялық белсенділікті анықтауға жан жаққа жібереміз. Соның нәтижесінде бәріміз ұтамыз. Мысалы, Ресейдің шөбін биологтар бірлескен жұмыс жоба болып шығады. Ресейдің ғалымдары биологиялық жағынан және тек зат беретін болса, біз затты бөліп алып, құрылысын мүмкіндігінше өзімізді анықтап отырсамыз, Өскеменде, Көкшетауда, Қарағандыда лабораторияларын пайдаланып, кейін сол Бельгия, кейбір мүмкіндіктер өзімізде жоқ, сол шетелдің ғалымдардың көмегін пайдаланып, биологиялық белсенділікті анықтап, нәтижесінде жақсы жан-жақты біткен жұмыс шығады. Кейін ол қандай журналға берсеңіз де, ол өтетін мақала болады. Өйткені химия басқа ғылым саласы сияқты ойланып отырып, немесе кітап тақтарып отырып, мақала жазылмайсыз. Бұл жерде нақты нәтиже, нақты сандар керек. Бұл жерде айта кететін бір ерекшелігі еламесовтің еңбегі деген болады. Жаңағы байланыстардың бәрін тоғыстыру бір жерге. Өйткені Россияның шөбі бір жерде зерттеліп, ол басқа жерге анықталып, биологиялық белсенділігі зерттеліп, оны былайша айтқанда координатор дейміз ғой. Сондай орталық бізде, Астанада болғаны бір жақсы. Шетелден емес ғана жұмыс істеп жатырмыз. Мысалы, ядролық магниттік резонанс спектрлері біз Өскемен қаласында Шығыс Қазақстан мемлекеттік университетінде жасап жатырмыз. Қазақстан Республикасында тек қана 4 ямр спектрометрлері бар. Сол Өскеменде, Көкшетауда, Алматыда және Астанада, Назарбаев университетінде. Содан кейін микроэлементтік талдау біз Қарағанды мен Азимут геология мысалы фирмамен бірлестіріп жұмыс істейміз. Панаралық байланыс деген бүгінгі күні әр ғылымға керек сала, иә? Жаңа қарап отырсам, сіздер физика, химия деп жатырсыздар, ботаника бағыттары, бүгінгі күні нанотехнологиялар деп жатырмыз. Осы сіздердің саларыңызда қандай технологияларды, қандай жаңа технологияларды пайдаланудасыздар? Сіздердің зертханаларыңызда мысалы? Зертханада жаңа технология енгізу үшін оны бір жерден көру керек, үйрену керек дегендей. Жаңағы байланыстар орнатылғаннан кейін әр елде барған жерінен жақсысын үйреніп келуге, мүмкіндігінше ала келуге тырысасыз. Сол ретте біз заттарды бөліп алудың тиімді жолдарын, жақсы ассортиментті алып енгізіп жатырмыз. Кейбір адамның ойына былай жеңіл болғанымен, кейде адамның ойына келмейтін әдістер басқа жерде күнделікті әдеттегі нәрсе болады. Біз оны білмейміз. Мысалы, кейбір реакцияларды өткізген кезде инертті ортаға жет болады. Сол уақытта мысалы колбаның ішін қажетті газбен толтыру қиындық туғызады.
Сол ретте, мысалы, қарапайым шарды пайдалануға болады екен. Ол үшін колбаның бетіне арнайы резинке тығын жасалады. Кейін кәдімгі медициналық шприцтің көмегімен және шардың көмегімен ішіне аргон толтырылып, колбаның ішіндегі ауа ағыстырылып шығарылады. Сонда колбаның ішінде бірыңғай аргон қалады. Және реакцияны мүмкіндігінше қыздырсаңыз да болады, араластырсаңыз да болады, бетінде ауа болмайды. Өйткені кейбір заттар ауаның өзімен әрекеттесіп қажетті нәтиже алынбай қалады. Былай қарасаңыз, қарапайым нәрсе болғанмен адамның ойына келмейді, сондықтан оны енгізу үшін көріп келу керек болады. Тәжірибе алмасу бағытында, иә. Ал біздің Қазақстанда қандай үлгілер, қандай жаңа модельдер бүгінгі күні сіздер сыртқа танытушы, таратушы болып жатырсыздар? Кейбір ерекше қондырғылар бар, қазір де түсіп жатыр. Мысалы, жақында бізге лиофилизатор және молекулярлық дистиллятор орналасып жатырмыз. Ретифюционды колонна, жаңағы эфир майлар, ол негізі өте күрделі қоспа. Соның ішінде 200 аса компоненттер бар. Оны бөліп алу үшін, мысалы, ретифюционды колонна қолдануға болады. Немесе жаңағы айтқан молекулярлық дистиллятор. Ол молекулярлық дистиллятор ол Қазақстанда жоқ сияқты сондай қондырғы. Сосын лиофилизатор ол суда еритін заттарды бөлініп алуға мақсатында бөліп алуға болады. Содан кейін біздің институтымызда колонкалы хроматография қолданып жатырмыз. Екі сорбенттер, ол біреу силикагель, екіншісі сейфадекс. Ол бөлетін принциптері әртүрлі. Содан кейін жұқа қабаты хроматография қолданып жатырмыз. Ультракүлгін спектроскопия. Қолданбалы химия институтында ғылыми жаңалық ашқан жастарымызда кездеседі. Бірі хош иісі бар, сабын жасап шығарса, екіншісі осыған дейін алынбаған, зерттелмеген өсімдік қоспасын өмірге әкелген. Жоба төңірегінде біз мынау студенттерді, магистрлармен бірге жұмыстар жасап жатырмыз. Айта кету керек, олардың мысалға жасаған көптеген жетістіктері бар. Мысалға қазіргі таңда бізде 4-ші курстың студенттері, магистрлар жұмыс жасап жатыр. Соның ішінде айта кету керек, бізде Гүлсана деген қызымыз бар, 4-ші курстың студенті Сесенғалиева. Сол осы таяуда Қазақстан аумағында өсетін Черняев жусанынан бір жаңа қосылысты бөліп алды. Бір жаңалығы болғаны, осы қосылыстың жаңағы рентген құрылымдық талдауы, біз ол мына Кембридж құрылымдық базадан тексерген кезде осы қосылыстың құрылысы әлі осы күнге дейін анықталмаған екен. Міне осы бір жаңалығы осы баланың осы болып табылады. Енді ол қосылыстан басқа да, мысалға осы студентіміз басқа да тағы бір екі қосылысты бөліп алды. Ол жалпы өсімдіктің құрамын білеміз, ол өте бай қосылыстарға әртүрлі табиғи қосылыстар кездеседі. Соның бірі, мысалға сол кісі жаңағы баланы бөліп алған қосылысы кумариндер, флавоноидтар біз қатарына жатқыздық. Қолданбалы химия институты бүгінгі таңда еліміздің беткестер орталығы болуда. Осының дәлелі ретінде осында келетін меймандардың көпшілігін мысалға келтіруге болады. Мәселен, Ресейдің Саратов облысының губернаторы бастаған бір топ қонақ лабораторияның жағдайын көріп, ғалымдарымыздың жасаған өнімдеріне тәнті болды. Измельчила солому и получила бумагу. Конечно, для промышленного производства это вальцы нужно, большого давления, хорошее измельчение. Мы, кстати, уже после того, как она получила, мельницу специально, да, можно дальше улучшать. Жалпы институтта 10 қызметкер жұмыс жасайды. Оның ішінде бір ғылым докторы, 3 PhD, 3 ғылым кандидаты және магистрант студенттер. Барлығы бірігіп даламыздағы хош иісті өсімдіктерден эфир майларын, Қазақстан және Сібір өңірлеріндегі өсімдіктерден модификацияланған туындылар алумен, сондай-ақ табиғи тектес жаңа радиопротекторды жасаумен айналысуда. Осы ғылыми зерттеулеріңіздің нәтижесінде жаңа айтып жатқан бір жағынан хош иісті эфир майларын алу мүмкіндігі, екінші жағынан әртүрлі дәрі-дәрмек түрлерін дайындауға керек өнімдерді алу бағытында. Әрине, адамзатқа керек өнімдер болғандықтан сіздер бизнес саласындағы, медицина саласындағы белгілі бір мекемелермен
тығыз байланыста жұмыс істейтін шығарсыздар, иә, өйткені сіздердің өнімдеріңіздің нәтижесі сол мекемелерде тапсырыс арқылы дайындалады, өзінің мақсаты болады дегендей. Осы бағытта жалпы сіздерге сырттан қаржылық көмек көрсетіле ме? Фирмалар негізінде таза затты бөліп алуға болады, кейін оның биологиялық кезеңі анықталса, дәрілік затқа дейін жеткізуге болады. Бірақ қажетті затты табу, оның биологиялық кезеңін анықтау және оның ешқандай зияны жоқ екенін анықтау, кейін қарапайым микроорганизмдерге қатысты зерттеу керек болады, одан кейін тышқандарға немесе қояндарға зерттеу керек, кейін адамдарға. Осының бәрін алған кезде дәрілік заттың қолданысқа енуі өте ұзақ уақыт алады. Бізде қазір база дайындалып жатыр, биологиялық белсенділік, жаңағы аталған қиыр шығыстың, Қазақстанның шөптерінің биологиялық белсенділіктері көлемді база дайындалып жатыр, кейін ішінен іріктеліп алынады. Ал фирмалардың өзі сол алынған күйінде пайдалануға болады, жаңағы сабынға, көпіргіш таблетканың құрамында не болмаса қош иістендіргіш қоспалар ретінде пайдалануға болады. Бұл жерде тікелей адам ағзасына түспейтіндіктен одан аса қауіп жоқ. Ал дәрі дәрмек адам организміне енетіндіктен оны ешқандай зияны жоқ екенін және ұзақ уақыттан кейін ешқандай зияны болмайтындығын анықтауға болады. Кейбір заттар болады, қазір зияны көрінбегенмен белгілі бір уақыттан кейін уақыт өте келе қауіп туғызуы мүмкін. Біздің институтымызда сол биологиялық белсенділікті анықтаудың екі түрі жасалады микроорганизмдерге қатысты. Артемия салина шаяндары микроорганизмдерін теңіз суында, жасанды жолмен алынған теңіз суында өсіріп, кейін заттарды солардың ортасына енгізіп, олардың тіршілігін байқалаймыз. Микроскоп астында қаншасы тірі қалады, қаншасы өледі, немесе кейбір жағдайда жансызданып қалады, бірақ тірі болады, олардың санын анықтап, соған қатысты заттың қаншалықты улы екендігін, қаншалықты нейротоксикалық, яғни жансыздандыратын қабілеті бар екенін анықтаймыз. Негізі бұрын таңғажайыптар әлемінде болған мәселелер адам өмірінің ұзақтығын қамтамасыз ету немесе денсаулығын осындай әртүрлі қауіпті аурулардан болдырмау. Мына сіздің елімізде өзі тұңғыш қолданбалы химия институты деп отырмыз. Осы қолданбалы химия институтын қазір болашаққа қандай негізгі жобаларды мақсат етіп отыр, қандай бағыттарды зерттемек? Мақсат мынандай, негізі мысалы Ерлан Мелісовичті Қарағандының мектебінің шәкірті, мен де Арстан Малевич Казалиевтің мектебінен шыққам, осы Қарағандыдан. Бүкіл біздің институттың негізгі қызметкерлері бәрі Қарағанды мектебінен шыққан десек болады. Енді біздің қазіргі мақсатымыз былайша осы Астанада белгілі бір мектеп қалыптастыру, жаңағы жас буынды соған дейін жеткізу, ары қаратай үзіліп қалмау. Себебі жаңа студенттер, магистранттар келгенімен ары қаратай докторантурада орын аз болғандықтан көбісі жақсы маман білікті болып тұрғанымен сол салада қалмайды. Өйткені ары қарай қалай десек болады, өсуіне жағдай жасау керек, жағдай жоқ болып қалады. Иә, сол ретте докторантурадағы санын көбейту керек, және олардың саны көбейген сайын Астанада химия саласы дамып Қарағандыдағыдай одан жоғары деңгейге жетсе дейміз. Жақсы, жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Қазақстанның ғылымын жаңа деңгейге, үлкен маңызды деңгейге көтеріп жатқан жұмыстарыңыз табысты болсын. Ардақты көрермен, бүгін біз хош иіс әлеміне сапар шектік. Бір қызығы, осындай ғылымға қатысы жоқ дүниенің ғылыми ізденіс арқылы өмірге келетіні көпшілік үшін нағыз жаңалық деп білемін. Эфирде келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар. Эфир майларының қолданыс аясы жайында не білесіз? Использование эфирных масел – это один из самых натуральных и мудрых способов. Эфир майларын қолдану ежелден келе жатқан ең бір пайдалы дәстүр. Дегенмен, бүгінгі таңда да эфир майларын кеңінен қолданатынын байқаймыз. Өсімдіктен алынған осындай дүниелер косметологияда, парфюмерияда көрініс табады. Сондай-ақ дәрі-дәрмектерге де қосылады. Добавляется в лекарства. Фермер тереге адам терісіне шашына және денсаулығына көмекке жақсы әсер етеді. Менің бар білуімше эфир майлары осы халықтық медицинада қолданылады. Көбіне кеңірек өзім көп қолданып көрдім деп айта алмаймын, бірақ олардың пайдасы өте зор. Тұмау болған кезде немесе
массаж жасап, сол медициналық мақсатта қолданылатын білемін. Олардың көптеген косметологияда қолданылатын хабарым бар.